Көке, қалайсыз? А, давайте онда. Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Альхамдулиллахи раббил алямин. Асхаби хаджмаин. Көке, болдыңыз ба? Мен осы ауылдан участковый боламын. Аты жөніңіз кім? Қайдан жүрсіз? Не істеп жүрсіз мына жерде? Кімсіз? Қайдан келатсыз? Менің аты жөнім? Аты жөніңіз кім? Тыныштық па? Керек болып жатыр қазір іс шарасында мен ары қарай түсіндіремін. Менің аты жөнім? Аты жөніңіз кім бе? Әбду Мүтәліп. Әбду Мүтәліп. Фамилияңыз кім? Әбду Мәлік. Әбду Мәлік. Әкеңіздің аты кім? Әбду Хамид. Әбду Хамид. Қайда тұрасыз? Осы домда тұрамын. А, осы 7-ші домда тұрасыз, Осы домның тұрғынымыз. Қайда жұмыс істейсіз? Қайда жұмыс істейсіз? Мен мешітте наиб имам. А, имамсыз. Мешітте наиб имам, бірақ арманым имам болу. Так, олай болса, көке, анау артыңыздағы кісіні танисыз ба? Осында тұрсаңыз тануыңыз керек, анау балконда артыңызға қараңыз. Ой, Сабыр деген менің көршім, құдай қоңсым. Сәке, ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Қалайсың? Көршім, екеуміз кредитке үй алғанбыз, ассалаумағалейкум. Әбеке, екеуміз бірдей алдық осы үйді, айтшы. Осы үйді бірдей алдық. Сен де алдың, мен де алдым. 5 жылын төледім тырнақтап жүріп. Енді 3 айын төлемей қойып, мен мына қыз үйіңді алып қоям, үйіңді алып қоям дейді. Шеттей бала шағамен қайға барамын мен? Мына қорлыққа шыдай алмай мен балконнан секіріп өлемін. Астағфируллах, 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 астағфируллах. Балконнан секіріп өлемін дейді. Астағфируллах. Секіріп өлсеңіз астағфируллах. Секірмесеңіз машаллах. Так, көке. Ислам діні екі ауыз сөз. Секірсе астағфируллах, секірмесе машаллах. Үзіп-үзіп сөйлейді екенсіз, көке. Мені тыңдамаңызшы, мен мән жайын толық түсіндірейін. Ана көршіңіз кредит алған, өз-өзіне қол жұмсаймын дейді, төлей алмай жатыр. Имам екенсіз, көрші екенсіз. Бір-екі ауыз ақылыңызды айтсаңызшы сіз. Куәгер ретінде мен сізді тіркеп тастадым. Көке, енді сіз имам кісісіз ғой, болмайды деп бірдеңе деп айтыңызшы, ертең мен кетіп қаламын да, екі ортада. Жоқ, айналайын, қарындас, мен имам емеспін. Шатаспаңыздар, мұхтарам жамағат, мен наиб имаммын. Мен имам емеспін. Енді бірдеңе білетін шығарсыз. Мен наиб имам. Менің арманым имам болу. Солдаттың түбі генерал болу, сол сияқты менің арманым имам болу. Арманыңыз орындалады онда. Иә, машаллах, айтқаның келсін, аумин. Ұлыстың ұлы күнде сен де тілегің қабыл болатын шығар. Не деп тұрсыз сонда маған? Бір-екі ауыз ақылыңызды айтыңыз, имам деп жатсыз, көршіңіз ғой. Ал айналайын, мұхтарам жамағат. Енді мен имам емеспін, мен енді наиб имаммын, бірақ білгенімді айтайын. Айта беріңіз. Осы бір мұсылманды аман алып қалсам, дін исламға қосқан бір үлесім шығар. Бәлкім. Не деймін? Не деймін деппін ғой? Айта беріңіз, айта беріңіз. Мен енді бірінші рет уағыз айтып отырмын енді. Не деймін? Не деймін? Сол үшін алып қояйық десей. Астағфируллах, астағфируллах, астағфируллах. Жаман әңгіме айтпаңыздар. Айналайын, мұхтарам жамағат, мен енді имам емеспін, бірақ наиб имаммын. Білгенімді айтайын. Айта беріңіз. Егерде дейді. Егерде дейді. Тыңдайын. Егерде дейді. Ей, не дейді? Осы секірейін ба, секірмейін ба? Сағыз. Егерде дейді. Егерде дейді. Мынау зал істеп қалды, қойшы аяқ. Егерде дейді. Кімде кім дейді. Егерде дейді, кімде кім дейді, балконнан секірсе дейді. Оның аяғы сынады. Оның аяғы сынатын бәрі дейді, оны шыға. Точно қай жерде сынатынын білмеймін, бірақ салмағың қанша? 120. Ай, сенің барлық жерің сынады ау. Точно қай жерде сынатынын білмеймін, бірақ егерде дейді, кімде кім балконнан секірсе дейді, ол оңбай қалады. Көке? Пашақ, пашақ. Пашақ, пашақ, пашақ. Айнадай шашақ. Тем более 120 килограмм оңбай қалады. Оңбай қалады. Көке? Оңбай қалады. Ешкімнің ештеңесі етпейді. Өзі оңбай қалады. Иә. Жоқ, сіз қызық екенсіз. Сізді ана жақтан имам деп мына жерге құда күткендей әкелдік мына жерге. Ақыл айт десек, 10 сағат тұрдыңыз амандасып, деп. Одан қалса егер егер деп, ей, бүйтсең бүйтеді, сөйтсең сөйтеді деп ақыл айтпайсыз ба? Айналайын қарындасым, өзің.